Алдағы президенттік сайлауға кандидат ретінде қазақ аналары дәстүрге жол бірлестігі атынан ұсынылған Салтанат Тұрсынбекова сайлаушылардан қол жинауға кірісті. Келесі аптаның жұмасына дейін ол заңнамада көрсетілген көлемде қол жинап, кандидат ретінде тіркелуі керек. Қазір үміткердің Түркістан облысындағы сенімді өкілдері аймақтарылып, халықпен кездесуде. Кандидат туралы ақпараттарымен бөлісіп, сайлаушылардан қажетті қол жинап жатыр. Бүгін олар Сарыағаш ауданы мен Түркістан қаласында болып, белсенді жұмыс жүргізді. Орталық сайлау комиссиясының ақпараты бойынша президенттікке үміткер кандидат ретінде тіркелу үшін кем дегенде 118273 адамның қолын жинау керек. Бұл дауыс беруге құқығы бар сайлаушылардың 1%. Ал 21 қазан күні кешкі сағат 18:00-ден бастап үгіт насихат жұмыстары басталады. Қазіргі кезде біз өзіміздің ұсынып отырған үміткеріміз Салтанат Бархатовнаға 2 күннен бері қол жинаудамыз. Аудан-ауданда біздің қолдаушыларымыз қол жинап атсалысуда. Ауылдарды аралап, халықтарға біз түсіндіріп жатырмыз адамдарға. Бұл сайлау алды дауыс емес. Өзіміздің үміткерімізді президент сайлауына үміткер ретінде тіркету үшін қол жинап жатырмыз.